Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер, сіздердің назарларыңызда әдеттегідей маңызды мәселе әйелдер үшін. Бүгінгі студиямыздың тақырыбы әйел адамдарының өзін-өзі дамыту. Уважаемые телезрители, тема нашего сегодняшнего прямого эфира – саморазвитие женщин. Сегодня у нас в студии Назерке Кулжабай, специалист по самопознанию, добро пожаловать, и Лаура Кушербаева, менеджер проекта, основатель женского клуба «Цветущий сад» города Алматы. Добро пожаловать к нам в студию. Назерке ханым, жалпы, енді шын мәнде осы 21-ші ғасырда көп нәрсе болып жатыр, көп ақпараттың көп тілігі соншалық, біздің қыз келіншектеріміз, әйелдеріміз қандай бағытта өзімді дамытам деп жатады, не болмаса тіпті не үшін дамытуым керек деп сұрақ қойып жатады. Осы тұрғыда жалпы адамға, әсіресе әйел азаматтарға өзін-өзі дамыту қаншалықты маңызды деп ойлайсыз? Менің ойымша жалпы, қайырлы күн көрермендер, даму ол кез келген адамға маңызды. Ол әйел болсын, ер адам болсын, кішкентай бала болсын, үлкен, мысалы, зейнетақы жасындағы адам болсын, иә, даму барлығына керек. Себебі табиғат бойынша қарасақ, өсімдік өсіп жатады, иә, жануарлар өздері күнін көріп жатады, иә. Тек қана адамдар өзіне сұрақ қойып, менің өмірімдегі мағынам қандай, дамуым керек па деп өз-өздерін қинап жүреді. Негізінен ол ондай бір қатты қиналып жауап іздейтіндей сұрақта емес та, себебі бізде көбісі ойлайды. Ну, барлық адам дамып жатыр, дамый берсін, мен онсыз да өмір сүре аламын деген секілді. Адамдар ойлайды, даму бар деп ойлайды, сосын керісінше деградация бар, иә, и мен ортасындамын дейді. Яғни мен дамымаймын да, деградацияда емес та, мен ортасындамын деп ойлайды. Өкінішке орай ортасы жоқ. Ең үлкен қателік осы да. Қандай керек? Иә, себебі қарап отырсаңыздар, көбісі, егер сіз болды мен дамымаймын деген сәтте, сіз деградацияға ұшырайсыз. Өйткені жер шары айналып жатыр, күн жүйесі өзімен айналып жатыр. Екеуінің біреуісі болады. Иә, екеуінің біреуісі ғана. Сондықтан, егер сіз өзіңізге болды мен дамымаймын деп шешсеңіз, болды, сіз онда тек қана деградацияға ұшырап жатырсыз деген. Сондықтан ортасы жоқ, құрметті көрермендер, әрқашанда даму ол керек. Өйткені әлемде барлық дүние дамып жатыр. Егер біз дамуды тоқтатсақ, онда біз өміріміз тоқтайды дегенмен бір дейді. Сондықтан дамуға ол әрқашанда актуалды тақырып деп ойлаймын. Рахмет үлкен, керемет. Лаура ханым, вот к вопросу, да, саморазвитие, действительно, вот очень много сейчас, скажем так, примеров или тех, скажем, эталонов, которым нас призывают как бы соответствовать, да. А вот многие психологи говорят о том, что не нужно кому-то подражать или кому-то соответствовать, а нужно найти лучшую версию себя, то есть чтобы человек, особенно женщина, посмотрела назад, например, на вчерашний день и сказала, да, сегодня я немного лучше. Как вы это прокомментируете? Еще раз ассаляму алейкум. Мне очень приятно быть здесь в студии. И на сегодняшний день я считаю, что то, что мы проводим такие передачи, это уже к саморазвитию, потому что женщина, там, убираясь, что-то делая, она совместно смотрит такую передачу и уже плюс принимает хорошую информацию. Если перейти к вопросу, вы уже сами отвечаете о том, что зачем сравнивать себя с кем-то, можно быть лучше, чем вчера. Сейчас у нас информационный век, один Инстаграм говорит, как нам жить. Это как визуально смотришь на людей, и у них все прекрасно. Кажется, что у них нет ничего. Да, как будто бы, да. Поэтому немного, я вот так как организовываю разные семинары, тренинги, уже несколько лет я вижу очень много женщин, очень много разных ситуаций. И есть немного такой момент, что женщины сами себе же как проблему, что ли, придумывают, создают проблему. И, конечно, такая фраза, где говорится, не надо стремиться к тому, что даже на самом деле они, может, и не надо этого. Нужно в первую очередь познать себя, кто вы есть сами. И только исходя из этого, ставя цели, да, свои по саморазвитию, идти по своим целям и сравнивать, что у меня получилось по сегодняшний день. И сравнивать, конечно же, становиться лучше, чем вчера. Вот. Қандай керемет, рахмет. Назерке ханым, осы тұрғыда үшін мәнде де ең алды мен осы өзімізді дамытудан алдын, өзімізді білуіміз қажет екен ғой, е? Осы тұрғыда сіз енді осы саладағы маман ретінде қандай ұсыныстар айта аласыз
бізге мысалы, қазір көріп отырған қыз-келіншектер бірінші неден бастау керек? Сіздің ойыңызша? Рахмет, өте керемет сұрақ, өте жиі қойылатын сұрақтан бірі десем болады. Ең алдымен, мысалы, даму ол қажет екен түсіндік, я? Енді көбінесе неден бастаймын деген сұрақ, я? Енді түсінікті логикалық тұрғыдан. Көп жағдайда бізде адамдар бастаудан қорқады. Және ең қызығы, үлкен қорқынышы сол бөлігінің ішінен, бұл менікі емес шығар деп бастайды бірден. Ал мен сіздерге бір қызық айтайын. Сіздерге барлықтарыңызға бір сұрақ қояйын. Мысалы, питахая деген жеміс бар. Мысалы, дамын көрініз ба сіз? Жоқ, көрген жоқ. Сіз дамын көрініз ба? Малайзиялық, қойдым. Түр сипатын көріңіздер ма, мысалы? Мысалы бөлмейіз, да? Жәрет, питахая болмаса, онда кокос талайық, я қарапайым. Енді кокос ұжыт білеміз барлығымыз, я? Мысалы, дамын көріңіз ба? Дамын көрдіңіз, я? Енді кокостың бізге қаншалықты ұнайтынын, немесе ұнамайтынын қайдан білуге болады? Тек қана дәмін көру арқылы. Тура сол секілді питахаяда. Сіз қашан оның сізге ұнайтынын, немесе ұнамайтынын білесіз? Атауы кішкене ұнамайтын. Атауы бір түрлі қызық, я? Дегенімен, біз оның питахаяның бізге ол жағымды бола ма, жағымсыз болмай ма дегенді, тек қана дәмін көру арқылы ғана білеміз, де? Тура сол секілді маған өзін тану маманы ретінде кеп сұрақ қояды ғой. Мысалы, тігін ол мені кіме, немесе мен осындай зат жасайын деп жатырмын, ол мен кіме деп, я? Айтамын да, қарапайым оны істеп көру керек. Иә, бірінші көру керек. Егер сіз өмір бақи, вот, бір ай ойланасыз, екі ай ойланасыз, үш ай тігін менікі ма, менікі емес пе, алты ай өтіп кетті, жарты жылыңыз өміріңіз өтіп кетті, а сіз әлі ойланып жүрсіз, а сіз қарапайым құр ине, жіп, бір мата ар кетсе, бір осы заттың барлығы бір 2000 теңге тұрар, иә? Сіздің 6 ай ойланып қиналып жүргеніңіздің бағасы 2000 теңге, да? Сонда 2000 теңгеге заттарды алып тікіңіз келе ма, тігіп көріңіз. Ұнамай ма, жарайды, ол үш нәрсе етпейді. Ары қарай басқасын көруге болады. Тура сол жемістер сияқты да, ананы көріңіз, ол ұнамайды екен. Білмеймін, алманы жеп көрейін. Ол мына алманың сорты дәмді екен деген сияқты да. Сондықтан неден бастау керек деген кезде, ең алғашқы менің ұсыныстарым бірі, бұл жүрек не қалайды біріншіден. Вот тікіңіз кеп тұр ма, тігіңіз. Ешкім сізге шектеу қойып жатқан жоқ, иә? Осы жаңағы айтып жатқанымыз, жаңағы тігін болсын, не болсын, ол міндетті түрде бір жағымды нәрсе болу керек қой. Иә. Әйтпесе кейде керісінше тәрбиеге теріс мағына беретін бір нәрсе үйренгім келеді деген кейде жаңағыдай сондай болып тұрады ғой. Сол жағынан да бір саралап көруіміз керек, иә? Басынан. Иә, әрине, ол жағынан да келісемін сізге. Ол жалпы енді ол этика тұрғысымен онсыз да айтпаймын, мен ойлаймын, ол онсыз да түсінікті деп ойлаймын да, өйткені қоршаған ортаға зиян болмау керек, отбасыға зиян болмау керек. Әрине, біз енді әйел адам болып дүниеге келгендіктен бізде әрқашанда бірінші орында отбасы, ол әлбетте оны заңдылық деп қабылдауға болады. Бірақ көп адамдар қателік жасайтын әйел адамдардың енді біздің, олар сол жанұяға беріліп кеткен кезде өзін де ұмытып кетіп жатады. Сол кезде егер сіз өзіңді дамытпасаңыз, сіз қалайша балаларыңызға тәрбие бересіз? Егер сіз өзіңіздің ұнайтын ісіңізбен айналыспасаңыз, бақытты болмасаңыз, сіз бақытты қалай балаларыңызға бересіз? Сондықтан балалар бақыт, жолдасыңыз бақыт, жанұя бақыт, иә, ол өзі. Бірақ сол жанұяның бір үлесі, бөлігі ол мен екенін де түсінбей ұмытпау керек та әйел адам. Және мен ретінде ол өзінің ұнаған ісімен де міндетті түрде айналысу керек. Ал ұнаған істі қалай табамыз? Жаңағындай әрбір затты көріп, бір белгілі бір дәлелде істеп көру арқылы сіз өзіңіздің қай салада даму керексіз, қай салада маман болу керек екенін сол кезде анықтай аласыз. Қандай керемет, рахмет үлкен. Лаура ханым, и в связи с этим тоже очень частый вопрос такой задается, а в чем прежде всего женщина должна развиваться? Вот как бы, да, вот она пробует, допустим, да, и шитье, и там, и готовку, и что-то еще, хобби там находит свое, полезное дело. А в чем прежде всего ее, как говорится, будет ей полезно развиваться? Это такой вопрос, конечно, за какую-то минуту или секунду мы не ответим. Да. Это такой вопрос обширный. Я просто по своей практике скажу и по практике тех... Запросам, да? По тех девушек, которые я сколько, ну, сотни девушек мы общались, когда организовывали разные мероприятия, вижу огромную такую, такую вот по этому вопросу ситуацию. Во-первых, я по себе скажу, что когда, как нас воспитывали. Я видела образ своей мамы, которая всегда работала, как бы
бок о бок с папой, да? Такое поколение. Да, было, такое да? поколение на самом деле. Нужно исходить от того, что как выросла девочка вообще сама в семье, что она видела, какой образ мамы видела, да? И, конечно, если у нее уже программа заложена, некая определенная, вот как бы в моем случае, я когда узнала о том, что когда впервые в 2013 году попала на тренинг курса невест, я впервые услышала такое вот высказывание о том, что женщина заходит в рай в четырех случаях, когда она верующая, поклоняется, держит уразу, намаз читает, честь свою бережет, и если муж ею доволен, да? То есть Аллах уже нам говорит определенные пути, когда женщина счастлива. Приоритеты. Да, но мы, конечно, должны учитывать и современный образ нашей жизни. И вот, и поэтому, конечно, в идеале, коротко говоря, в идеале, как я вижу ситуацию, как я уже видела в пример других моих сестер, ну, женщин, подружек, да, конечно, в первую очередь нужно ей поставить приоритеты, что ей в этой жизни главное. То есть она должна сама определиться вообще, что для нее важно. Да, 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 что в жизни важно. И так как, как от Аллаха говорится уже, да, определенный образ для женщины, то есть Аллах знает, как нам лучше, как нам правильно, когда мы будем счастливы. И когда женщина поставила приоритеты, она в первую очередь заботится о себе, как вот сказали, да, что нужно себя как личность. Тоже вкладывать в себя, внимание, да, в себя. Когда вы наполнены, когда вы счастливы, тогда вы можете сделать и других людей счастливыми. В первую очередь вы должны о себе заботиться. В последующем нужно создавать семью. Когда у вас отношения с родителями, отношения с мужем, когда у вас в семье в порядок, и после этого у вас остается сил, энергии для самореализации в плане творчества, в плане профессии, в плане карьеры. Конечно, тогда это просто идеальный вариант в идеале. Потому что раньше наши бабушки, дедушки, когда не было столько технологий, когда они полдня уходило, чтобы просто постираться, да, вы понимаете, да, вручную, чтобы готовить, да, это уходило очень много времени. Сейчас они могут просто даже заказать еду, да, какой-то за час у них уже все готово, стираются они. Поэтому сейчас за счет технологий, за счет таких вот ресурсов, которые у нас есть, девушка может все успеть, женщина может все успеть. При желании. Но я хочу сказать, чтобы был приоритет правильно поставлен. Замечательно, спасибо большое. Назерке ханым, шын мәнде де, біз енді әйел адам болғандықтан көп жағдайға жаңағыдай әр түрлі нәрсеге қызығамыз. Анау да керек сияқты, мынау да керек сияқты, мынаны бір бастап едім, бірақ аяқтамадым, мен оны аяқтау керек деп уайымдаймыз. Сонда жаңағы бір нәрсені істеп көру арқылы оны аяғына дейін бітіруіміз керек пе? Әлде, мысалы, ұнамай қалса тастап кете береміз бе? Сұрақтарыңыз қандай күшті. Тура кезегімен тақырып ашып жатсыз. Өте жақсы. Я тағы да бір өте жиі қойылатын сұрақтар. Ол мінекей мен бастадым, ұнаған жоқ таста кеттім. Бастадым, ұнаған жоқ таста кеттім. Айтады, ол менің сондай жаман қабілетім ба, қасиетім ба, мен тастап кете беретін. Әлде мен өзімнің бір сүйген ісімді әлі таппадым ба деген сұрақты. Біріншіден айтайын, тастап кеткен ол бізге, қалай айтсам, не үшін біз тастап кеткенге қатты ашуланамыз, иә. Себебі бізде мектеп кезінен бастап қалай үйретті, аяғына дейін оқу керек, иә. Бірде бір сөйлем қалдырмау керек, кітапты бастан аяғына дейін түсіру керек, иә. Бірақ ең қызығы, сізге ол қаншалықты маңызды, да, аяғына дейін бітіру. Егер сіз өзіңізді жаман сезінемін десеңіз, онда бітіріп барып басқасына көшіңіз. Енді біз қазір тағы да шатастырмайын көрермендерді. Біз қазір өзіміздің мамандықты жақсы көретін ісімізге байланысты айтып жатырмыз да. Енді үй шаруасына келетін болсақ, ол басқа тақ. Оны міндетті түрде аяғына дейін бітіру керек. Көріп жатсыз ба, оны бітіріп барып басқа нәрсеге көшу керек деген сияқты. Сондықтан қазіргі тақырып кішкене анықтап алайық. Бұл үй шаруасы емес, бұл өзімізге қатысты. Ең қызығы тағы да бір үлкен шатасатын адамдар, мен ананы өзімнің бір жақсы көретін ісімді тапқанша дейді, иә, барлығын көре берсем менің өмірім өтіп кетеді деп қатты қорқады да. Сонда айтамын, сіздер 6 ай бойы, мысалы, қайтадан сол мысалға келейік, иә,
тігін тіксем ба деп алтай ойланғаннан көрі бір апта уақыт беріңіз өзіңізге. Бір аптада ұнамады ма, басқасына көшіңіз. Бір апта ұнамады ма, басқасына көшіңіз. Сіз сонда бір айдың өзінде төрт істі көре аласыз да, сіздікі ма, сіздікі емес па деп. Егер тағы да бір парадокс бар, яғни кей жағдайда айтады, сен өз ісіңнің шебері болу үшін дейді, саған 10,000 сағат керек дейді. 10,000 сағат. Иә, 10,000 сағат керек. Сен бір істі 10,000 сағат жасасаң, мысалы 10,000 сағат тіксең, содан кейін барып қана сен тігіншімін деп айта аласың да. А 10,000 сағат деген мен сіздерге айтайын, бір 5-6 жылдың көлемі да. Сонда адамдар енді мүлдем шатасады да осы жақта, мүлдем енді не істеймін, біреуін 5-6 жылда маман болғанымды күтемін ба деп. Жоқ, олай емес. Негізінен біздің айтқандай туа біткен қабілеттеріміз бар. Иә, бір кейбір адамдар сөйлегенге жақсы, ол енді психотип деп айтып жатады қазір, енді ғылыми тілде айтатын болсақ. Иә, сондықтан біздің әрқашан бір істі бастап кетіп, егер ол сіздің психотипіңізге сай келмесе, мысалы сіз өзіңіз бір тұйықтау адамсыз, табиғатыңыз сондай да, сөйлеуге жақын емес. Бірақ сіз өзіңізді сөйлеп көремін дейсіз, жаңағындай тікелей эфир шығарып көресіз дейік. Сөйтіп ұнамаса оны тастап кетуге болады. Мысалы, сезім ол қайсым, әр қайсы өзіңіздің сезіміңізге байланысты да. Егер сізге тастап кеткен ыңғайлы болса, тастап кетіп одан да өзіңіздің жақсы көрген іске дейін жүре беру керек та. Бірақ енді ішіңізде бір күйзеліс болып, ойбай оны тағы да 6 ай бойы уайымдап жүретін болсаңыз, онда не үшін 6 ай уайымдамай одан да істі бітіріп барып көшіңіз деген секілді да. Яғни әр қашан бұның барлығы өмірде негізінен салыстырмалы түрде екенін ұмытпаған жөн. Яғни әрбір адам өзінің іштей бір сезіміне жаңағыдай сезімін саралап көру керек. Иә, яғни егер бір істі бастап оны ішкі сезімі иә ол менікі деген сияқты маған ұнайды десе, онда жасай берсін. Керемет. Кішкене толықтырып өте салайын, түсінікті болу үшін. Мысалы, маман дегенді, енді ол өмірімізге тікелей байланысты болғандықтан, шешім табу қиынырақта өзімізге шешкен бір шешімге келу үшін. Енді тура солай, егер сізге ұнамайтын бір тамақты әкеп берсе, сіз аяғына дейін жейсіз ба ол тамақты? Немесе күйіп кеткен тамақ әкеп қойды сізге. Кеп, ой, обал болмасын, деп қойшы десе, енді күйген тамақ. Енді мүлдем жегің келмейді, сен өзіңді соның аяғына дейін жеуге нетпейсің ғой, мысалы. Бітіру керек деген секілді деп. Мысалы, қалай білсем болады мен ісімді деп айтады ғой. Сонда мынандай сұрақ жауап, бір кісі жақсы маман, психолог күшті жауап берді да, соған мен келісемін. Іс дейді да, өзің егер бір іс ұнатсаң дейді, қалай білемін ол ұнай ма маған, ұнамай ма? Ол істі егер сен тегін от души дейді ғой, с удовольствием, шын ниетіңмен істей бергің келе берсе, ол сен өзіңнің ісің дейді. Сен оған ақша да, адамдарға көмектесу арқылы. Мысалы, сен оған ақша да саған бермесе, сен оны істей бересің дейді да. Сонда ол мүмкін сенің ісің шығар дейді. Шынымен де көп, у кого есть своё любимое дело, они могут это делать бесплатно и с удовольствием. Поэтому вопрос себе нужно задать: а что я могу делать это с удовольствием, бесплатно и постоянно, и что даёт мне такое вот? Такой вот для женщины просто очень важно работать с удовольствием. Поэтому я говорю, что нужно понять, что ей нравится самой. Как-то сезну керек ішкі қалауында. Қалауында. Рахмет, үлкен. Уважаемые телезрители, вы в прямом эфире. Тема нашего эфира – саморазвитие женщин. По телефонам 313-18-24, 313-18-25 вы можете позвонить к нам в студию, задать вопросы нашим гостям. Лаура ханым, вот иногда женщины жалуются на монотонность жизни. Да, все повторяется каждый день, одно и то же. Может быть, в доме, может быть, на работе. Как вы считаете, можно ли в одних и тех же условиях, при одних и тех же, как говорится, ситуациях, как-то разнообразить свою жизнь? Вообще, если мы перейдем на тему женственности, на тему женщины. Ей который ваш клуб, кстати говоря, занимается. Да, да, цветущий сад, да. Я помню такую историю, когда девушка приходила первый раз, это было в 2015 году, она говорила о том, что она из-за того, что даже не выходила на улицу, она не могла с людьми общаться, разговаривать. То есть, конечно, мы люди, как вот сказали, да, что либо ты двигаешься вперед, либо ты деградируешь, нет в середине. Поэтому даже человек, если он просто ничем не занимается, конечно, это немножко
немножко вот, вот как эта девушка мне сказала, говорит, я даже не могла разговаривать с людьми, потому что отвыкла от социума. Mm-hmm. Сейчас, так как мы в социуме, очень важно для девушки и женщины чем-то заниматься, увлекаться. И я думаю, то для многих, кто вот дома, им можно семью взять как проект, как какой-то интересный проект. Взять просто отношения с мужем, в каком они сейчас состоянии, и работать над отношениями с мужем. Mm-hmm. Взять, пожалуйста... Над улучшением. И взять психологию детей тоже. Что мой ребенок, интересно, что у него, какие хорошие качества, что, чем я могу mm-hmm. помочь ему, чтобы он развился, развил свое какое-то определенное качество. То есть и на дому очень много того, что можно найти интересного. И если, конечно, остается силы времени, я считаю, что женщина должна чем-то вот все-таки увлекаться, находить какое-то вдохновение. Mm-hmm. Я очень много сейчас в Инстаграме блогерш, девушек, сестер, которые кто-то увлекается фотографией, которые успевают бывает и дома, и как-то начинает заниматься своим делом, фотографирует. Кто-то начинает украшениями заниматься. Готовить, очень много блогеров, которые готовят, и тем самым у них и социум есть общение, они и понимают, что происходит, и домом все успевает, поэтому, думаю, можно вот все совместить. Замечательно. Вот в связи с этим, Лаура Ханум, я просто еще вот вдобавок хотела бы задать вопрос. Иногда, ну, женщины, вы сами понимаете, иногда нас заносит. Угу. То в одной степь, то в другую степь. Ну, да, допустим, в данном случае, вот как вы сказали, как готовить, и пошло, поехало. Я только готовлю, а потом раз смотрит, а дома-то для мужа-то уже не готово. В Инстаграм приготовила, а мужа не приготовила. Иногда действительно у нас же бывает такое. Вот я просто хотела, чтобы вы прокомментировали, что самое главное, конечно, что семья. Было случай, этот вопрос задавали, вот я организовала одно мероприятие, психологу одна девушка задала вопрос, я ее знаю, она занимается платками, она очень, у нее бизнес начал расти, и она говорит, вот муж, вот как вы прямо сказали, муж начал, говорит, жаловаться, вот почему ты мне вовремя не готовишь? И психолог очень грамотно сказала, что для вас важно? Для вас важна семья или для вас важна сейчас карьера? То есть еще раз мы говорим о приоритетах. Что сама женщина ставит для себя, какие приоритеты? Во многих случаях сейчас, даже знаю, очень занятость много женщин, да, очень известных, они сейчас какой-то период останавливаются, когда у них вот развитие карьеры, останавливаются, говорят, и здесь включается тайм-менеджмент. Девушке нужно решить, что, как ей проставить приоритеты, да, и уделить время правильно. Для семьи, для мужа и для карьеры. В этом случае можно просто для карьеры уменьшить, может быть, этой же девушке нужно уменьшить время, где она уделяет карьере, да, ну, творчеству, и больше то уделить уже семье. Чтобы не пострадала семья, отношения, да, с мужем. Да, нужно просто дисциплинированнее быть, наверное. Спасибо, замечательно. Назерге ханым, жалпы енді сіздерде жұмыстарыңызда осы жаңадай өзін-өзі тану мамандығында белгілі бір сұраныста белгілі бір сатылар бар ма? Мысалы, белгілі адам келіп сізге, мен жұмыс жасаңызшы, мынандай-мынандай істеп бір тапсырма бересіздер ма? Жалпы ол жұмыс жүйеге қалай тұр? Жалпы өзіме тікелей қатысты сұрақ, мамандығыңызға. Жақсы. Әрине, қазір өзін тану бұл өте актуалды тақырып болып жатыр, себебі кіші кезден бастап бізге ешкім өзіміздің сүйген жұмысымызбен айналысуға рұқсат бермейді, өкінішке орай. Бізге не дейді, қазір ең мықты ақы алатын жұмысшылар қандай мысалы? Финансист, экономист, юрист, болды. Балалар тек қана соған ойнайды. Бала суретке қызығу мүмкін, бала музыкаға қызығу мүмкін. Бірақ өкінішке орай бізде мынау қазір үлкен топ ата-ана балаларына өзіне еркін таңдау бермейді, и сол үлкен
қате болғандықтан, бұл қазіргі таңда үлкен мәселе болғандықтан, мысалы, маған өзін тану маманы ретінде сұраныстар өте көп. Себебі көп адамдар, мінекей сол кезінде экономист жаңа ең ата-анасын таңдауымен түскен балалар, олар өзінің сүйікті жұмысын таппағандықтан, олар өзін өмір бойы таба алмай қалады. Кезіндегі махаббатын ұмытып қалған, не жақсы көрген деген секілді. Сондықтан, әрине, бұл өте актуалды тақырып, және керісінше бұндай мамандар қазір жетіспеушілікте бар. Енді қалай болады? Ең алдымен сөзімізді бөліп тұрайын, телек көрерменіңіз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыз. Саламатсыз ба? Мен Тараз қаласынан хабарласып тұрмын. Менің мамандығым физика информатика пәні мұғалімі, бірақ мен болашақта, қазір мен баламен отырмын. Болашақта мен жаңағы балалардың санасымен жұмыс істеу, психолог болуым керек, әлде ол психотерапевт бола ма, сол үшін қайда хабарласым қолым керек, мамандық психолог қайда оқуым керек пе, мен неден бастауым керек? Рахмет сауалыңызға. Өте орынды сұрақ, иә? Иә, өте керемет сұрақ. Рұқсат болса, өзімнің жауабымды берейін. Енді қазір информатика пәнінің мұғалімі екен, және қазір балалармен отыр, иә? Өзім енді екі баланың анасы ретінде айта аламын. Баламен отырған кезде көп жағдайда енді балаңа көбірек жақсы тәрбие бергім келген кезде, сол тақырыпты жиі ізденген кезде, ол тақырып саған қатты қызығушылық білдіреді. Өзің сол кезінде мен де сол тек қана балаға қатысты психолог, маман болғым келген. Енді жалпы көрерменнің сұрағына қатысты, қазір сіздің ең басты мақсатыңыз 4 жыл оқитын университет іздеудің қажеті жоқ психолог болу үшін. Ол нағы сіздікі ме, сіздікі емес пе білу үшін, құр қазір осындай курстар көмектеседі, керісінше. Қазір көбісі курстар көбейіп кетті деп негативті қарым-қатынас болғанымен, ол адамның қайтып келгенде өзін тануына қатты көмектеседі. Яғни сіз қысқа уақыттың ішінде бір айлық курс болсын, жарты айлық, егер өзіңіздің төңірегіңізде болмаса, қазір интернет дамыған заман, онлайн оқып көріңіз, иә? Яғни сол кезде сіз бір айдың ішінде ол нағы сізге керек па, керек емес екенін анықтап алғаннан кейін, егер ол сізге қызықтырып кетсе ары қарай, сіз ары қарай жолдар өзінен өзі ашыла береді. Түген сіз бір курс аяқтадыңыз, екінші курс аяқтадыңыз, сіз оны Инстаграмда бөлісе бастадыңыз, адамдар қызыға бастады, кейін сіз сөйтіп сол саланың маманы болып кете аласыз. Мен жауабым осы. Қосылсам болам. Мен кез келген осындай сұраққа былай жауап бергім келеді, мына мен қызығамын, не істесем болады. Мен ойлаймын, еш уақыт кетірмеу керек. Егер сіз ортаңызда жан жақта көп қой ата-аналар, өздеріңізше бір кішігірім клуб ашыңыздар, әрдайым кездесіп тұрыңыздар, әр сұрақты талқылаңыздар, әр қайсысы сол мысалы район болса, ескі мысалы аула, аула болса, иә, аула болса, сол ауладағы әрине отырып жай әңгіме айтқанша, шемішке шағып, бір кітапты алып, соны талқылаған дұрыс. Мен ойлаймын, ол істі егер шын сүйетін кісі болса, ол ешқашан ондай сұрақ қоймайды, ол кісі действие дейді. Алады да істей бастайды. Содан кейін ол уже ол бір жағынан өзіне де мен ісім бе, менің ісім емес пе, ол уже таңдай алады да. Анықтай алады. Сондықтан бүгіннен бастап, мүмкін уже парақшасы бар шығар Инстаграмда, бүгіннен бастап парақша ашып, әр күні әр пайдалы тақырыпты қосып отса, сол өзіңіздің алаңдағы әйелдермен, ата-аналармен жиналып, соны тақырыпты сұхбат жүргізіп, сөйтіп өзара клуб ашса болады. Керемет, рахмет. Бізге хабарласып отырған тағы бір көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Мен Семей қаласына хабарласып тұр едім, Тарлатай ауданынан. Менің сұрағым, мен намаз оқып жүрген 2 жыл болды. Бірақ қазір мен намазға, құлшылыққа үлгерсем, жұртыма үлгермеймін. Үй шаруашылығына үлгермеймін, шаршап жүремін, 3 баламен үйде отырмын да, уақытымды жүйелі пайдалануды білмеймін. Әр ісіне жүйесіз өзіне, орысшада недовольный дейді ғой, өзіне өзім қанағаттанбайында үлгеруге тырыссам да, әр ісім тиянақсыз болып қала береді. Психолог не айтар екен? Ең қызығы жақында ғана сол қалай бәрін үлгеруге болады деген кішігірім тегін курс болған, білмеймін, қажеттілік болса қатысын. Жалпы негізінен бізде
қазір үлгермеу бұл массовый тұқан үлкен мәселе де, себебі біздің қызығушылығымызды тартатын заттар өте көп та, Инстаграм көп, жаңа осындай передачалар, бағдарламалар, сон қалай барлығы дам жатыр, барлығы бір нәрсе істеп жатыр, біреу баласына да қарайды, біреу жұмыста, и өзіңді андай үлгермей жатқан секілді адамдар сезінеді, сон оларды көп-көп жасағысы келе бастайды, а көп жасап назарың сенің бір зат, екі зат, үш заттан көп болса, сен шашыраңқы боласың да, ешқандай сапасына қатты әсер етеді. Әрине. Енді қараңыздар, мысалы, намаз оқу менің ойымша ол басқа тірліктерге ешқандай кедергі болмау керек. Тура сол секілді, баланы көбісі, баланы сылтаурату енді бізде қазір сәнге айналып кетті, да? Мына, баламен отырам, басқа нәрсеге қолым жетпейді деген секілді. Негізінен бала да ол ешқандай кедергі емес біздің мақсатқа жету үшін. Соны біз өзіміз түсінген кезде бізде кез келген жол өзінен ашылады да, себебі сіз өзіңіздің шектемейсіз біріншіден, екіншіден уақытты енді қалай жүйелеуге болады деген сұрақтың өзіне келетін болса, маған өте қатты, өзіме қатты көмектесетін дүниенің бірі бұл назарды бір затта ұстау. Сол маған көп айтады, сіз неше түрлі затпен айналысасыз, қалай бәрін үлгересіз деп, мен айтамын, мен ешқашан бір уақытта бірнеше затпен айналысып көрмеген. Мысалы, мен қазір сіздермен бірге бағдарламадамын ба? Болды, мен бағдарламадамын. Менің телефоным өшірулі, менің ойым бағдарламада, сұрақтың бәрі сізде деген секілді, иә? А бізде қалай болады көбінесе? Тамақ жасап отыратын, ан жақта басқа дүние ойлап жатасың, ан жақта миыңда тағы бір миллион бірнеше шаруалар болып жатады, иә? Мүмкін бір оқу курс, не үшін курстың кейбір кездерде нәтижесі болмай жатады. Көбінесе әйел адамдар әрине курс оқып жатады, бірақ біз енді әйеліміз ғой, жүрегіміз баланы ойлап отырады, жаңа тамақ пісірмедім деген секілді алаңдап отырады, иә. Енді ең егер әрине бұл кеңесті адам қолданса көмектеседі, қолданбаса онда түкте көмектеспейді. Сондықтан бір уақытта бір затқана жасаң, тамақ жасайсыз ба, тек қана тамақты жасап бітіру керек. Сол кезде сіз алаңдамағанның кесірінен назарыңыз бір затта болғандықтан, сіз бір жарым сағатта пісіретін тамақты 15 минутта жасап тастауыңызға болады да, қалған бір сағат 15 минут сіз басқа дүниеге уақытты бөлігіңізге болады. Тура сол секілді қалғандарында. Лаура ханым, шын мәнінде де қазір көрерменімізге қазақша жауап берейік. Осы намаз мәселесіне келсек, кейбір кезде осы уақытылы намаз оқылған кезде Алла Тағала басқа да істеріне берекет беріп қояды ғой сонда. Қалай ойлайсыз? Иә, әрине, мен жаңа өзім ойлап тұрмын да, мына сұрақ қойып жатыр ғой, қазақша жауап бере берейін. Иә, ол кісі сұрақ қойып жатыр, мен намаз, ол намаз әрине ол бізге Алла Тағала айтады, өзі бес рет жуынғандай боласың деп. Мына кісі кім айтып жатыр ғой, Назерке, ойыңыздың өзі бір ластанып жатады да. Ол кісі ойласыншы, намаздың маңызы өте керемет та. Сол бір лекцияны тыңдаған кезде айтады да, сіздер таңертең тұрған кезде Аллахтан тілеңіздер, о Аллахым, бүгінгі намаздарым уақытылы, бүгінгі намаздарым орындалсыншы деп. Сондықтан таңертең тұрғаннан бастап ол кісі сонда ниетпен тұрсын да, ісін бастасын. Арнайы бутылкасын, суын дайындап қойсын, жай намазын дайындап қойсын, барлық затты дайындап қойсын да, Аллахтан сұрау керек та. Өйткені жаңа Назерке де күшті айтып кетті, бұл өмірді сылтауратпаңдар дейді, бұл дүниені сылтауратпаңдар, бұл дүние. Ал Аллахқа деген құлшылығымыз тек Аллахқа, біз осы дүниеден, осы өмірден қайтқанда біз ештеңке алып кете алмаймыз. Аллахқа өзіміз ғана. Құлшылығымыз. Иә, құлшылығымыз. Сондықтан мен айтарым ол кісіге, жай қарапайым тілде, таңертең тұрыңызда Аллахтан тілеңіз. Әр затыңызды дайындап қойыңыз жаңағы. Бізде кезінде қыздармен де сөйтіп келісетінбіз, ол қыздар сабынына дейін, салфеткасына дейін бәрін реттеп алып қояды, сумкаларын сап қояды да. Сонда кіре салып, оқи салып. Соның өзі бір ниет қой. Ниет, әрине. Ниеттеніп жатыр мынаны жасауға деген кезде, Алла Тағала оны оңай қылып жібереді. Сосын мен жаңа бір айтып кетерім, мен өзіме недовольнымын деп айтып кетті мына кісі. Вот чувство вины дейді. Адам өзін кінәлі, недовольным, ол өте тормозит, тоқтатады. Несін, дамуын адамның. Ол кісіге мен айтарым, ешқашан өзін өйтіп кінәламау керек адам. Кешкі жақын отырсын да, парақшаға жазсын, не үшін өзіне недовольный. Жазып бәрін, мен мынандаймын, мен үлгермеймін, мен сол үшін өзімді ұнатпаймын, сол үшін мен күмәнданамын, сол үшін мен чувство вины, кінәлаймын деген сияқты. Бүкіл бәрін параққа шығарса, ол кісіге жақсы болып қалады. Яғни ана недовольнымын деп жүре бермей, сол недовольный себептерін жазып алып, өйткені недовольный болса, ол любой іске сондай недовольствомен қарайды, істің берекесі болмайды.
күйеуімен даже балаларыммен деп айтып жатыр ғой сондықтан сол параққа жазсын бәрін жазып өзін өзін кешіріп көрсін ол иә сөйтіп өз өзін кешіріп ойлаймын содан жеңілдеп қалса біраз сол ісі алдыға басар деп рахмет үлкен Назерке ханым қысқа да нұсқа кішкене ғана уақытымыз қалды екен жалпы жаңа айтып кеткеніміздей мысалы бір айлық курстар деп айттыңыз ғой ал енді осы кейбіреулер түсініп қалуы мүмкін бір айлық курс оқып алып сол маман ретінде жұмыс істей беруге жетеді деп егер ол мысалы бір айлық курста оқып алып содан кейін иә маған ол жарайды екен деп бірақ оны профессионалды түрде ары қарата диплом алу керек қой иә енді иә кейбір жақтарда да енді психологияға қатысты болса онда оны әрине тереңдей зерттеу керек өйткені кез келген мамандық ол ең алдымен жауапкершілік екенін ешқашан ұмытпау керек ал менің сіз дұрыс айттыңыз яғни бір айлық курстар ол бізге қаншалықты қажет емес екенін анықтап алғанға өте жақсы старт болып табылады да соның мүмкіндіктерін қолдану керек егер содан кейін ұқса иә бұл менікі десе ары қарай даму тек қана сол кісінің қолының өзінде яғни ары қарай сол оқуын оқу керек тереңдетіп іздену керек деген секілді сертификат алған маман болып атану керек иә яғни ол әлбетте жауапкершілік әр адам өзінде бар екенін сезіну керек рахмет үлкен біздің тікелей эфиріміз өзінің мәресіне де жетіп қалыпты құрметті қонақтар келгендеріңіз үшін үлкен рахмет сұхбаттарыңыз керемет өтті ал енді қысқа да нұсқа көрермендерімізге бір тілек жолдасаңыздар осы тақырып аясында Назерке ханым рахмет енді құрметті көрермендер былай уақыттарыңызды бөліп бізді тыңдағандарыңыз үшін рахмет әрқашанда сіздердің даму үстінде болғаныңды тілеймін әрқашанда өздеріңізді танып өздеріңіз жақсы көрген шабыт беретін махаббат беретін істеріңізбен айналысыңыздар жанұяға да барлығына үлгеруге болады сылтауратпай әрқашанда тек қана алға деп айтқым келеді рахмет құрметті көрермендерге айтатыным әйел қауымына өздеріңіз приоритеті деп айтып жатырмыз ол біріншіден өздеріңіз сосын кейін барып өздеріңізді аллахпен қарым қатынастарыңызды одан кейін үй іші күйеулеріңіз ата аналарыңыз балаларыңызды сөйтіп өздеріңізден кейін ол кісілерге бақыт сыйлауды үйреніңіздер ең бастысы шүкірлік деп айтамын әрдайым таңертең тұрған кезде не үшін мен Аллахқа шүкірлік айтармын деген сұрақ қойып көп деген рахметтеріңізді білдіріп Аллахқа шүкірлік айтсаңыздар ойлаймын нұр үстіне нұр болар өмірлеріңіз гүлденіп кетер деп иншалла рахмет үлкен сұхбаттарыңызға құрметті телекөрермендер шын мәнінде алла тағала әрбір адамға өзінің бір талантын өзіндік бір икемділігін берген сол үшін де әр күн жаңа мүмкіндік және де өз бойларыңызға өздеріңізге ұнайтын және ең бастысы басқа адамдарға көмегін көрсете алатындай бір әрекет жасасаңыздар нұр үстінде нұр болады келесі кездескенше қош сау болыңыздар ассалаумағалейкум